Келген дүниеге тағы да таңғалып отырмын, достар. Кімге не тілейсіз, қандай ниетте айтасыз, сол өз басыңызға оралады екен. Мына шығарып жатқан кино бүкіл ел болып талқылап жатыр. Жақсы айтып жатқандардың саны көп, бір екі негатив айтқан адамдардың сөзіне еріп кетіп жатқандар да бар, ол киноны көрсе де, көрмесе де, иә. Сондықтан да айтылып жатқан әннің өзі бірден хит болып кетіп жатыр. Әндердің өзі ол да тұнып тұрған бақ. Мінекей, бұл кинода айтып жатқан әндерім де, жасап жатқан әрекеттерімнің барлығы бақ болып басына қонып жатыр. Баққа ешкім таласа алмайды, жоғарыдан келген бақ ол. Сондықтан сол келген бағымды көре алмай жатқан жандар ғой сөйлеп жатқан. Аллаға сан шүкір деймін. Баршаңызға рахмет. Жаңағы әнді тағы тыңдап өтіңіздерші. Не істейміз? Біз қолымыздан келгенін жасадық, шақырдық. Мүмкін, ол кісінің де әлі алда ғой Кәдімгі уақыты. көрермендердің естерінде болуы мүмкін, Бақыт өлең айтып тұрады новогодний концертте, алдында бүйтіп Қайрат билеп тұрады. Көз алдыңа елестеттіңдер ма? Уже Бақытты поддерживать етіп, қолдап, қасынан бүйтіп. Енді күйеуі ғой, оны күйеуі қолдамағанда кім қолдайды? Конфликт болды енді екеуіңізде. Соны айтыпты. Нақты қандай себеп болғанын кейін ашылып айтыпты ғой, мен көрген жоқпын. Мен де көрген. Мені сахнаға шығармады деп. Иә, видеодан көрдім ғой. Көрдің, иә, Интересныйдан. Мереке? Иә, көрдім өз көзіммен. Бірақ атын атап, түсін Бірақ бір жаман жері, жекеге кетіп қалған дұрыс болмады. Дұрыс болмады. Бүйтіп айтқан екен, мен айттым, айтпады ма, егер де сен осы Бақытты сахнаға шығаратын болсаң, мен сенімен ажырасамын деп айтқан екен. Ақыры ажырасты ғой депті. Иә. Мысалы. Дәл осыны естідім. Айтты ма? Иә, айтты. Тауып қойып қойсаңдар болады не істесе. Сол кезде шығарайықшы осы Бақытты деп, негізі тух бір жағынан аяп кеттім. Жарайды, шығарайықшы сахнаға. Егер де осы концерт шынымен де әсер етіп, оны жұлдыз қылып жіберетін болса. Деп идея тастағансыз. Әп әдемі түрі бар, дауысы бар. Красотка. Иә, фигурасы бар. Жоқ, просто уақыты келмей жатыр, Мәке, болды. Кез келген адам өз Бірақ уақыты келеді. мынандай жолмен, хайп жолмен біреуді жамандап, атақты болмай ақ Демек, қойды. ол кісіде обида қалып кеткен ғой, түсінатсыз ба? «Өтірік сөзге сенбеңіздер», – деп Тұрсынбек Қабатовтың тоқалы өзінің инстаграм парақшасында жазба қалдырды. «Тикток деген әлемде мен отырмаймын, қолданбаймын. Менің атымнан жазылған неше түрлі өтірік сөздерге сенбеңіздер. Мақсаттары әдейі намысқа тиетін сөздерді жазып, елдің назарын аудару және комментарий жинау. Адвокаттар бұл мәселеге қатысты жұмысты аяқтап қалды. Көзі ашық, көкірегі ояу 21 ғасырда өмір сүріп жатқан жандарым, жасанды интеллектті ажырата алатын шығарсыздар. Не болса да, соған сене берудің қажеті жоқ», – деп өзінің инстаграм парақшасында жазба қалдырды. Соған орай, осы сөзіне нақты сүйене отыратын болсақ, қазіргі таңда тиктокта жалған мәліметті таратып жатқан қыз-келіншектерді Тұрсынбек Қабатовтың тоқалы Айман сотқа беруге дайындалып жатыр. Ол туралы өзі толыққанды жазып, историсында да, инстаграм парақшасында белгілеп, нақтылап кетті. Алдағы уақытта тағы да ақпараттармен бөлісетін боламыз. Каналға жазылыңыздар. Мен де үлкен бақытқа лайықпын деп, біреудің азаматына жармаспаңыздар. Менің атым Мөлдір. Егер сіз маған 2 жыл бұрын «Өміріңізде ең маңызды адам кім?» деп сұрақ қойғанда, мен өзімнен басқа бәр адамды атар едім. Ештеңе ойламаңыз, мен бақытсыз болған жоқпын. Мен бәрін жасадым: қызмет еттім, қолдау болдым, армандарың орындалсын дедім, тырыстым, кешірдім, шыдадым. Сол өмірдің қарбаласының арасында өзімді, мақсаттарымды, бір кездері армандаған кішкентай Мөлдірді ұмытып кетіппін. Бақытты болғанын қалаймыз. Қазір мен 42 жастамын. Егер дәл осы сұрақты бүгін қойсаңыз, мен айтар едім: менің өмірімдегі ең маңызды адам – өзім. Иә, отбасым өмірімдегі қымбат бөлігі. Бірақ мен ана ретінде балаларымның армандары, мақсаттары, ниеттері маңызды екенін көрсете алсам, мен ана ретінде міндетімді орындап жүрмін. Қазір мен өзімді жақсы көруді үйреніп жүрмін. Күліп, қайтадан жинақталып, өзімді сенімді ететін, әдемілікке тартатын жақсы косметика алып, өзімнің ең жақсы версияма айналып келемін. Мен өзімді қайтадан қалыптастырып жатырмын. Қыз-келіншектер, құрбыларым, қазақтың арулары, өздеріңізді жақсы көріңіздер, таңдаңыздар. Жаныңыз қанша уақыт сұраса, өзіңізге сонша уақыт бөліңіздер. Әрбір әйел бақытты болуға лайықты деп Мөлдір Мұқанова өзінің инстаграм парақшасында жазба қалдырды. Құрметті қыз-келіншектер, Мөлдір Мұқанованы қолдаңыздар және өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Мөлдір Мұқанова өзінің жақсы жаңалығымен бөлісті. Сенбей тұрмын, айтатын кез келді деп инстаграм парақшасында жазба қалдырды. Қайрат Нұртаспен дуэт жазуға дайындалып жатырмын. Әлі де өзім де сенбей тұрмын. Өмірде талай рөлде болдым. Ана, жар, кәсіпкер, келін. Енді өнеріммен қайта бөлісетін шақ туды. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды. Қайрат Нұртас пен Мөлдір Мұқанованың дуэті қандай болады деп ойлайсыздар? Қандай жанрда естігілеріңіз келеді? Өмір жайлы, әлде махаббат жайлы? Күтіңіздер, жақсы ән болады деп сенеміз деп ол өзінің инстаграм парақшасында жазба қалдырды. Сұхбаттан кейін балаларға хабарласты, балалармен сөйлесті. Әдемі, енді басқа елде оқып жатыр. Сөйтіп қызына: «Әдемі, саған рахмет», – деп айтқан екен. Папасы жүрегі елжіреп, кішкене дауысы дірілдеп тұрған екен. Әдемі: «Папа, не үшін рахмет айтып жатсыз? Сіз менің папа, әкемсіз ғой, папамсыз ғой. Мен де сізді сағындым. Сізге рахмет хабарласқаныңызға», – деп жауап беріпті. Папасының да енді жүрегі өте кең адам ғой негізі. Уақытша қателік енді, сәл дәл сол уақытта енді өзің айттың ғой, телефондары блокқа кеткен деп. Ол сәтте мен өзім қасында болмағаннан кейін, сол Тұрсынбек өзі блоктады ма, әлде қасындағы адамдар блоктады ма, біз білмейміз ғой. Сондықтан айтып жатырмын ғой, мен тек факт айтамын. Қаншама уақыт біз хабарласа алмай қалғандықтан, жазбаларымызға жауап барған жоқ. Мына бірақ галочка дейді ғой, сондай ғана барып тұрды. Телефон звонок, қоңырауымыз бармады, байланысқа шыға алмай қалдық. Қиналып кеттік, сағындық, жыладық. Әсіресе Аяру мен Нұриман дедім, ұл бала мектепте балалармен төбелесіп қалып, сондай сәттер болды. Енді оның бәрі қайсысы бірін айта бересің, сол сәтте эмоцияға беріліп айтып қойдым енді осыны. Очкиларын кигізіп жібердік мысалы. Ал біз ол кісілердің, мен кімді айтып отқанымды біліп отқан шығарсыздар, үйі түгіл, шаңырағы түгіл, өзбекский кухняға апарып плов бермеген бізге. Тұрсынбек Қабатов деген әйгілі адам ауылына, Алматыға барып тұрған уақытта мен сыйламай ақ қойсын, Тұрсынбек Қабатовты сыйлау керек. Себебі Тұрсынбек оның күйеуіне жұмыс берді, атын шығарды. Ол күйеуі сол тапқан табысын үйіне апарды. Оның жаңағы сөйлеп отқан әйел соның нанын жеді, ол нанды бала шағасы жеді. Сонда қайтарымы осы сөз болғаны ма? Сол жеген тағамдардың арам болып кетті ғой, арамынан кетті ғой. Бір Алланың қолдауымен мен Қайрат Әділгерейді Тұрсынбек Қабатовтың әзіл әлемі театр көтерді дегенге 100% қолмен аяғын көтеріп тұрып иә деп айта аламын. Ал оның әйелі жасап жатқан опасыздығы, деңгейі төменділігі, өзі білсін, ары қарай жеткізе беріңдер. Осы айтқан сөз құдіреті деген дүниеге тағы да таңғалып отырмын, достар. Кімге не тілейсіз, қандай ниетте айтасыз, сол өз басыңызға оралады екен. Мына шығарып жатқан кино бүкіл ел болып талқылап жатыр. Жақсы айтып жатқандардың саны көп, бір екі негатив айтқан адамдардың сөзіне еріп кетіп жатқандар да бар, ол киноны көрсе де, көрмесе де, иә. Сондықтан да айтылып жатқан әннің өзі бірден хит болып кетіп жатыр. Әндердің өзі ол да тұнып тұрған бақ. Мінекей, бұл кинода айтып жатқан әндерім де, жасап жатқан әрекеттерімнің барлығы бақ болып басына қонып жатыр. Баққа ешкім таласа алмайды, жоғарыдан келген бақ ол. Сондықтан сол келген бағымды көре алмай жатқан жандар ғой сөйлеп жатқан. Аллаға сан шүкір деймін. Баршаңызға рахмет. Жаңағы әнді тағы тыңдап өтіңіздерші. Өте әдемі айтылған сөздер, әдемі тілектер. Бәріне тілекшімін, бәрі жақсы болсын. Очкиларын кигізіп жібердік мысалы. Ал біз ол кісілердің, мен кімді айтып отқанымды біліп отқан шығарсыздар, үйі түгіл, шаңырағы түгіл, өзбекский кухняға апарып плов бермеген бізге. Тұрсынбек Қабатов деген әйгілі адам ауылына, Алматыға барып тұрған уақытта мен сыйламай ақ қойсын, Тұрсынбек Қабатовты сыйлау керек. Себебі Тұрсынбек оның күйеуіне жұмыс берді, атын шығарды. Ол күйеуі сол тапқан табысын үйіне апарды. Оның жаңағы сөйлеп отқан әйел соның нанын жеді, ол нанды бала шағасы жеді. Сонда қайтарымы осы сөз болғаны ма? Сол жеген тағамдардың арам болып кетті ғой, арамынан кетті ғой. Бір Алланың қолдауымен. Қайрат Әділгерейді Тұрсынбек Қабатовтың «Әзіл әлемі» театр көтерді дегенге 100% қолмен аяғын көтеріп тұрып иә деп айта аламын. Ал оның әйелі жасап жатқан опасыздығы, деңгейі төменділігі, өзі білсін, ары қарай жеткізе беріңдер осы айтқанын. Сөз құдіреті деген дүниеге тағы да таңқалып отырмын, достар. Кімге не тілейсіз, қандай ниетте айтасыз, сол өз басыңызға оралады екен. Мына шығарып жатқан кино бүкіл ел болып талқылап жатыр. Жақсы айтып жатқандардың саны көп, бір екі негатив айтқан адамдардың сөзіне еріп кетіп жатқандар да бар, ол киноны көрсе де, көрмесе де, иә. Сондықтан да айтылып жатқан әннің өзі бірден хит болып кетіп жатыр. Әндердің өзі ол да тұнып тұрған бақ. Мінекей, бұл кинода айтып жатқан әндерім де, жасап жатқан әрекеттерімнің барлығы бақ болып басыма қонып жатыр. Баққа ешкім таласа алмайды, жоғарыдан келген бақ ол. Сондықтан сол келген бағымды көре алмай жатқан жандар ғой сөйлеп жатқан. Аллаға сан шүкір деймін. Баршаңызға рахмет. Жаңағы әнді тағы тыңдап өтіңіздерші. Өте әдемі айтылған сөздер, әдемі тілектер. Бәріне тілекшімін, бәрі жақсы болсын. Очкиларын кигізіп жібердік, мысалы. Ал біз ол кісілердің, мен кімді айтып отқанын біліп отқан шығарсыздар, үйі түгіл, шаңырағы түгіл, өзбекский кухняға апарып плов бермеген бізге. Тұрсынбек Қабатов деген әйгілі адам ауылына, Алматыға барып тұрған уақытта мен сыйламай ақ қойсын, Тұрсынбек Қабатовты сыйлау керек. Себебі Тұрсынбек оның күйеуіне жұмыс берді, атын шығарды. Ол күйеуі сол тапқан табысын үйіне апарды. Оның жаңағы сөйлеп отқан әйел сол нанын жеді, ол нанды бала шағасы жеді. Сонда қайтарымы осы сөз болғаны ма? Сол жеген тағамдарын арам болып кетті ғой, арамынан кетті ғой. Бір Алланың қолдауымен Қайрат Әділгерейді Тұрсынбек Қабатовтың «Әзіл әлемі» театр көтерді дегенге 100% қолмен аяғын көтеріп тұрып иә деп айта аламын. Ал оның әйелі жасап жатқан опасыздығы, деңгейі төменділігі, өзі білсін, ары қарай жеткізе беріңдер осы айтқанын. Очкиларын кигізіп жібердік, мысалы. Ал біз ол кісілердің, мен кімді айтып отқанын біліп отқан шығарсыздар, үйі түгіл, шаңырағы түгіл, өзбекский кухняға апарып плов бермеген бізге. Тұрсынбек Қабатов деген әйгілі адам ауылына, Алматыға барып тұрған уақытта мен сыйламай ақ қойсын, Тұрсынбек Қабатовты сыйлау керек. Себебі Тұрсынбек оның күйеуіне жұмыс берді, атын шығарды. Ол күйеуі сол тапқан табысын үйіне апарды. Оның жаңағы сөйлеп отқан әйел сол нанын жеді, ол нанды бала шағасы жеді. Сонда қайтарымы осы сөз болғаны ма? Сол жеген тағамдарын арам болып кетті ғой, арамынан кетті ғой. Бір Алланың қолдауымен Қайрат Әділгерейді Тұрсынбек Қабатовтың «Әзіл әлемі» театр көтерді дегенге 100% қолмен аяғын көтеріп тұрып иә деп айта аламын. Ал оның әйелі жасап жатқан опасыздығы, деңгейі төменділігі, өзі білсін, ары қарай жеткізе беріңдер осы айтқанын.